Қазақстанда мына көлік құралдарын сатып алу кезінде азаматтар сенімхат жасай салып, сонымен жүре салады немкеттілікпен. Және де барлығы ойлайды, сенімхат жасадым, болды, мен сатып алдым деп. Жоқ, сенімхат ол сатып алу шарт емес, ол сыйға тарту шарт емес. Жалпы меншік құқығын тудыратын құжат емес. Ол тек қана меншік иесінің белгілі бір тұлғаға өкілдікті, яғни сенім білдіргенін білдіреді. Сатуға, сыйға тартуға өзге секілді. Сенімхатты алған кезде сіздер ақша беріп есептесесіздер. Сенімхатта ол көрсетілмейді. Күндердің күнінде сол сенімхаттың күшін жойып тастап, меншік иесі мүлікті қайтадан талап ететін болса, яғни көлік құралын, онда сіз сотта өзіңіздің меншік иесіне, көлік құралының иесіне ақшаны төлегеніңізді дәлелдей алмайсыз, егер ол мойындамаса. Сондықтан Заңзаңғар компаниясы жалпы сенімхатпен көлік құралын аудардым деуге кеңес бермейді, аударуға кеңес бермейді. Оп-оңай жолы бар ғой оның. Машинаны, яғни автокөлікті аударған кезде келісімшарт жасауға болады. Келісімшартта арнайы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталықтары бар. Біз спецсон дейміз, сонда барып жасауға болады бірден, тікелей сол жерде. Сөйтіп аударып алып қайтасыздар. Қолдарыңызға нөмірлеріңізді алып. Кез келген аумақта Қазақстанның осылай істеуге болады. Егер де, онда халыққа қызмет көрсету орталығына бару мүмкіндіктеріңіз болмаса, онда сіздер нотариустен бар, сенімхат емес, сатып алу шартын жасаңыздар. Егер де нотариустен жасау мүмкіндіктеріңіз болмайтын болса, онда біздің компанияға хабарлассаңыздар да болады, біз соған үлгілерін дайындап бере аламыз. Өйткені нотариустен көлік құралдарын сатып алу шартын нотариустен куәландыру міндетті емес. Егер де өздеріңіз талаптарыңызды білетін болсаңыздар, өздеріңіздің қолдарында толтырып келісімшарт жасауға болады. Бастысы, егер де не нотариуске, не жаңа халыққа қызмет көрсету орталығына жүгіну мүмкіндіктеріңіз болмайтын болса, тек қана қолхат арқылы істеу керек болатын болса, онда сіздер ол жерде қай көлік құралын алып тараптарды көрсетіңіздер, қай көлік құралдарын алып жатқан, көлік құралдарының сипаттамасын техникалық көрсетіңіздер, қанша теңгеге сатып алып жатсыз, қанша теңге алды, сол жөнінде мәліметтерді көрсетіп, сатушының сізден белгілі бір сумманы қабылдап алған жөнінде қолхат алыңыз. Осы құжаттармен сіздің араларыңызда сату алу шарты немесе жалпы көлік құралын иеленуге байланысты мәміле жасалған дәлелдейді. Сөйтіп, одан әрмен қарай жаңа халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы осы құжаттарды заңдастырып тіркеп алуға болады. Әрине енді олар айтуы мүмкін, нотариустен олар енді көргеннен танбайтын, соқыр жазғаннан танбайды дейді ғой, олар сол нотариустікі немесе белгілі бір нысанда жасалған шарттарды көріп, содан танбай олар соны ғана сұрауы мүмкін, бірақ оған сіздер шаршамаңыздар. Соның бастығы бар, соларға барып түсіндірсеңіздер, әрмен қарай жұмыстарды бітіруге болады. Жақсы, енді сенімхат қана жасау керек, басқа жағдайлар болмады, сенімхат жасап алып кету керек болды делік. Жаңағындай проблема сонның сауатсыз, біліксіз қызметкерлермен мәселе тумас үшін сенімхат жасап алып көлік құралын алып кететін болсаңыз, онда сіз мына нәрселерді ескеріңіз. Налогі төленген ба, яғни салығы, қарызда жоқ па, адамның өзінің берешегі бар ма, жоқ па, соны тексертіңіз, нотариус отырып тексертуге болады оларды. Содан кейін нотариусте сенімхат жасаған кезде сіз ана адамға, көлік құралының иесіне ақшаны бергеннің жөнінде сол жерде қолхат жасап алыңыз. Нотариус куәландырмаса куәландырмасын, ол өзінің қолынан мен осындай мынандай автокөлікті мынандай адамға саттым, мынандай бағаға мынанша теңгені қабылдап алдым деп астына қолын қойып, аты жөнін жазып, күнін қойып берсе, ол сіздің жаңа дәлеліңіз болады, әлдеқандай заман туғанда сол ақшаны қайтарып алуға. Сонымен әрмен қарай келіп сенімхатпен аудара бересіздер. Бірақ енді біз сатып алушыға қатысты айттық қой сенімхаттың зиянын. Енді сатушыға да сенімхатпен сату зиян. Өйткені күндердің күнінде осы көлік құралымен өзге атын аударып алмай, сіздің сенімхатыңызбен басқарып жүріп, материалды залал келтіретін болса өзге біреулерге, бұл кісінің, яғни залал келтірген адамның мүліктік жағдайы жаңа келтірген материалдық залалды өтемейтін болса, онда сізге қосымша келіп түсуі мүмкін. Солидарлық дейді, ортақтасқан жауапкершілікпен. Сондықтан, сонымен бірге, одан бөлек салықтың барлығы сіз сенімхат беріп жүргеніңізге қарамайды, сіздің атыңызда тұрса болды, сізге келеді. Сонымен Заңзаңғар компаниясы қандай кеңес береді? Көлік құралын біріншіден сенімхатпен алмаңыздар. Сенімхатпен алған күнде де міндетті түрде қолхат алыңыздар. Одан бөлек, егер де уақыттарыңыз болса, жаңағы арнайы спецсондардан аударып алыңыздар.
Ал тіпті ондай мүмкіндік болмайтын болса, алдын ала біз секілді компанияға хабарлассаңыздар, өйткені біздің компания осы автокөлік құралдарын аударумен айналысады. Осы ретте біз сізге тиісті құжаттардың жобасын дайындап береміз, үлгі құжаттарды. Соған өздеріңіз толтырып, және де сол қол қою сәтін сатып алушының арасында мәмілені жасалу сәтін видеоға түсіріп алыңыздар. Бұл сіздерге қосымша дәлел ретінде керек болады. Және де видеоға түсіру кезінде екінші тарапты ескертіңіз. Сіз видеоға түсіріп жатқаныңызды осы жөнінде ол білу керек. Сөйтіп, жаңа қол қойған сәттерін бәрін түсіріп, ақшаны есептескен сәттерін бәрін түсіріп алыңыздар. Сондықтан неге мен бұл видеоны түсіріп отырмын? Өйткені бізге көптеген адамдар хабарласып жатыр, сенімхатпен сатып әкеледі көлік құралын. Атына аударады, артынан үшінші бір тұлға айтады, мынау жаңа сенімхаттың күшін жойып тастайды, менің көлігімді алып кетті, осылай деп сотқа береді. Сотта сен дәлелдей алмайсың. Бүкіл 17 миллион Қазақстанның халқына келіп, мынау ақшасын санап берді, кеше 10 миллион санап берді, 5 миллион санап берді десе де, өкінішке орай соттар оны дәлелдеме ретінде қабылдай алмайды. Бұл дәлелдер, бұл фактілер тек қана құжатпен дәлелденуі керек. Егер де екінші тарап сіздің ақша бергеніңізді мойындамаса, онда сіз куәгерлермен бұл мән-жайды дәлелдей алмайсыз. Сол себепті біз шырылдап айтатынымыз осы. Сондықтан сіз алаяқтардың құрбанына айналып, жаңағындай құқықтық жағдайға душар болуыңыз мүмкін. Сондықтан мұндай жағдайдың алдын алу үшін заңгерлермен ойласып, автокөлік сатып алатын кезде енді үлкен жай қаражат емес, қомақты қаражатқа сатып алынады көліктер. Сол кезде кішкентай ғана ақшаңызды төлеп, заңгерлермен кеңесіп, ақыл алып жіберу сізді үлкен пәледен құтқарады. Сондықтан біз осы видеоны әдейі түсіріп отырмыз. Сіздер келешекте көлік құралын сатып алу кезінде осындай олқылықтарға жол бермей, өздеріңізді алаяқтардың құрбаны болуға жол бермес үшін түсіріп отырмыз. Сонымен сенімхатқа жол жоқ, көлік құралын тек қана шартпен сатып алыңыздар. Оған барлық мүмкіндік бар. Жақсы, сау болыңыздар.